Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында қазақтың шешендік өнері атты 3 томдық ғылыми зерттеу еңбектің таныстырылымы өтті. Филология ғылымдарының кандидаты, әдебиеттанушы ғалым Мамай Ахетов зерттеу жұмысында шешендік өнердегі генезис, типология, поэтикаға терең үңіледі. Еңбектің басты ерекшелігі бұнда қазақ шешендік өнерінің зерттелу тарихы, қазақ ауызекі сөйлеу дәстүрінің тарихы, екіншісі теориясы, үшінші тарауында әрқайсының түрлері жеке-жеке қарастырылады. Соның ішінде мынау саясат шешен сөз, екіншісі тойтұмалақта айтылатын қошемет шешен сөз, академиялық сипаттағы білімір шешен сөз, сосын соттағы шешен сөз, ең соңында уағыз діни тақырыптары. Осылардың әрқайсының жеке-жеке ғылыми анықтамалар беріліп, осы ғылыми айналымға енгізілуге тырыстық. Шешендік өнер мен ауызекі сөйлеуді монографиялық сипатта қарастыратын туынды фольклортанушы, әдебиеттанушы мамандарға жоғары оқу орындарындағы педагогика, филология, заң, дінтану факультеттерінің студенттеріне және көпшілік оқырман қауымға арналған. Мамай Ахетов осыдан бірнеше жыл бұрын Мұхтар Әуезов драматургиясындағы шешендік өнер деген тақырыпта кандидаттық диссертация қорғаған болатын. Содан бері қарай осы шешендік өнерді зерттеп 30 жылдан аса осы тақырыптың төңірегінде жұмыс жасап, бүгін алдымызға алып келіп отыр. Бұл кітапта кез келген жоғары оқу орнында шешендік өнер туралы оқытуға болады, оқулық ретінде қолдануға болады және де алдағы уақытта 15 сағатқа ыңғайлап, қазіргі кредиттік технологияға байланысты 15 сағат негізінде оқу жоспарына енгізіп, оқулығы жазып шықса құба-құп болар еді. Шешендік өнер бұл адамдардың шебер сөйлеу әрекетінің көрсеткіші, күнделікті тіршілігінің тарихы, сол өнерді дүниеге әкелген ұлттың мінез құлқы мен өмір сүру, дербес ойлау ерекшеліктерінің жиынтығы. Менің түсінігімде, жалпы өзім жеке түсінігімде, қазақтың шешендік өнерінің ғылыми негізделіп, ғылыми тұжырымдалып, үлкен еңбекке айналуы бұл бір бастамасы ғой деп ойлаймын. Қазақтың шешендік өнері емес, бұл әлемдік деңгейде қарастырады. Шешендік өнерді кешегі анау мақтанау дегендердің заманынан бері қарай. Мысалы, одан кейін мына кешегі мына атақты мына Черчилльдер, мына саясаткерлер, осылардың барлығы керемет шешен болған ғой, керемет сөйлеген. Сондықтан бұның барлығын жан жақты жүйелеп, жан жақты қазіргі ұрпақ білу керек. Әрбір ақпаратты қоғам өзіне дейінгіні бойына сақтай отырып, өз кезеңіне қолайлы өмір салтын, соған лайықты сөйлеу ережелерін талап етеді. Ғалымдардың айтуынша, сол жолда Мамай Ахетовтың «Қазақтың шешендік өнері» атты 3 томдық кітабы қоғамға ой салар туынды болмақ. Режиссер Болат Атабаевтың «Мәңгілік бала» бейне спектаклі Әкем театрда қайта сахналанды. Жазушы-драматург Роза Мұханованың бұл туындысы атом бомбасынан зардап шеккен қазақ халқының тағдыры туралы. Бұл спектакльді мен 2001-2002 жылдары көргем. Өте керемет спектакль, енді тебіренбей көр мүмкін емес. Енді ол кезде Ғазиза апайымыз ойнады, Фарида Шарипов ойнады, Ләйләнің рөлінде мен сол кім Данагүлменен Нұржанның екеуін де көргем. Сондай керемет спектакль. Бүгін жаңадан премьерасына қуана-қуана келдім. Өзде Болат аға осы театрда отымен кіріп күлмен шықты. Сол айтатын мен театрдан басқа нем бар деп шын мәнісінде. Сол Болат ағаның еңбегі осы театрда қалған ізі, тері енді былай шыққан кезде маңдай терінің бір қайтарым болу керек, шәкірт ретінде осы бір қойылымы жүрсе деген ой келіп, сонымен Еркін Тілеуқұлұлы директорымыз қолдап осы қойылымды дүниеге әкелдік қайтадан. Спектакльде бұрынғы орамнан күні бүгінге дейін өз рөлін ойнайтын жалғыз актер Мұрат Нұрасылев. Періштелеріміз біз сол жерде жүргендер. Сол ауылдық барлық атымды көріп, сынақты көріп, қиыншылықты көріп, өлім жітім қорлықты көріп, сол ішінде жүрген адамдар, сол қарауылдық адамдар еш жаққа кетпес. Ауылдың ар жағын айта беретін болсаң, ол жылайсың. Сол ешқайда кетпей, бәрі жүрген ауылдың қарапайым адамдары, оның ішінде ешқандай нелері жоқ, жасандылық жоқ. Режиссер тарапынан әрбір сахна егжей-тегжейлі қойылған. Әр кейіпкер кемеліне келген. Ләйлә жыласа жылап, Ләйлә күлсе күлетін көрермен сахнаға құндақталған баладай болтай шыққанда қасіреттің не екенін терең түсінеді. Барынша ішкі құбылысын, ішкі сезімін
эмоциясын түсінуге тырыстым. Линиясы қалай, қай жерге қандай переход болады деген сияқты біраз ақпарат алуға тырыстым. Бірақ негізінен сахна деген тірі өнер ғой. Ол жерде сахнада партнерін қалай береді, саған қаншалықты накалмен береді деген сияқты. Содан ары қарай айна сияқты соны қайтарасың, сонымен бірге өмір сүресің. Қайтып жыламай, қайтып! Құдай түмінгі көңіліме арба салған деген болуға көп Ұлттық кітапханада Түркия және солтүстік Кипр университеттерімен танысуға мүмкіндік беретін Education Industry Universite компаниясы ұйымдастырған білім беру көрмесі өтті. Аталмыш шара университеттер туралы толық ақпарат алуға және талапкердің білім алу жолына ең қолайлы бағытты таңдауға көмек береді. Сонымен қатар көрмеге тіркелгендердің барлығы таңдалған университеттен шақыру хатын тегін алуға мүмкіндігі бар. Қазіргі көрмеге 7 университет, бұның Түркиядан 6 университеті бар, арасында мемлекеттік университеттер және фондтық университеттер бар. Фондтық университеттер осы жылғы қатысушылардың арасына грантта тарататын болады, яғни конкурс ретінде. Түркияда соңғы жылдары өте күрт жоғары сұраныс бар. Қазіргі Түркияда 15 мыңға жуық қазақ студенті оқып жатыр. Жыл сайын мыңдаған қазақстандықтар білім беру көрмелерінің арқасында өздеріне ұнайтын мамандықты ғана емес, университетті де таңдап, түркиялық беделді жоғары оқу орындарының студенттер ретінде сапалы білім алып, түрлі қызмет салаларында сұранысқа ие мамандар бола алады. Көрме барысында талапкерлер өздерін қызықтырған сұрақтарға жауап алып, университеттерге тегін оқуға түсу жолдарымен танысты. Мен колледжден кейін Түркияға оқуға түскім келеді. Себебі ол мемлекет өзі маған ұнайды. Ол жақта ветеринария саласындағы өте жақсы дамыған. Оны бүгінгі көрмеде таныстым, білдім. Жалпы ұнайды, бәрі қысқаша, түсінікті, барлық информацияны тез, әрі оңай қылып береді. Маған бәрі ұнады. Бірнеше универлерге заявкамды қалдырдым. Кері байланысқа дейін күтем енді. Айта кетерлігі, Түркия университеттерінің көрмесі биыл ұлттық кітапханада алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Білім беру көрмесі алдағы уақытта да өз жалғасын табады. Қазіргі таңда жастардың алдындағы негізгі мақсат – сапалы білім алу, алған біліммен еліміздің дамуына өз үлесін қосу. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті жанындағы Абай академиясы ғылыми зерттеу институты атқарған жұмыстары бойынша есеп беріп, жақын аралықта жарық көрген 12 кітаптың тұсаукесер рәсімін өткізді. Абай академиясы ғылыми зерттеу институты 2019 жылы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен құрылды. Осы уақытқа дейін академия арнайы сериялармен 84 ғылыми танымдық кітап дайындап жарыққа шығарды. Абай академиясы бұл тек қана ғылыми танымдық зерттеулермен ғана емес, сонымен бірге Абайды зерттеудің және насихаттаудың заманауи үлгілерінде қазір жүргізіп жатыр. Мынау толық адамды біз қазір терең зерттеуіміз керек және зерделеуіміз керек деп жатырмыз. Міне сол бойынша арнайы сайт құрылды. Сонымен бірге осы Абайдың мынау шығармаларынан әлеуметтік танымдық кейстер дайындалды. Бұл кейстердің де мақсаты жаңағы жас ұрпаққа Абайды жеткізу. Тұсауы кесілген 12 кітаптың авторлары мен ғалымдар шара барысында қысқаша баяндама жасап, өзара пікір алмасты. Абайдың даналық әлемі атты еңбектің авторы профессор, филология ғалымдарының докторы Анар Салқынбай Абайды зерттеудегі өзінің бағыты туралы айтып берді. Бұл зерттеуде біз Абайды лингва-тілдік философиялық бағытта зерттеуге талаптандық. Оның ішінде әр сөздің тамырын басып, осы әр сөздегі Абайдың айтайын деген ойын тиянақтауға талаптандық. Даналық әлемі дегенде, мен енді тілші маман ретінде әр сөздің байыбын танып, саралауға талаптандым. Абай танушылардан бөлек шараға қатысқан басқа да ғалымдар болашақта Абайды қайта зерттеп-зерделеуге ынталы екенін білдірді. Бүгінгі шара көп адамға ой салып отыр. Қатысушы жастарға да көп ілім болып жатыр. Енді өзімде ойланып отырмын, Абайдың көсімсіз құндылықтарын да бір кітап қылып шығаратын уақыт жетіпті. Абайды публицист ретінде кезінде Фетисовтар, Бекхожиндер саралады. Ол заман бөлек,
қазіргі уақыт басқаша, қазіргі тәуелсіздік талабымен оның көсем сөзіне талдау жасап, оның баға беріп, сол көсем сөзін бүгінгі жастарға үлгі қылып, өнеге қылып ұсынуға болады екен деп ойланып отырмыз. Сондықтан бұндай шара әбден керек. Ғалымдардың пайымдауынша, абайды зерттеу, оны оқу және оқыту үнемі жалғасып отыратын үдеріс. Алдағы уақытта жастардың арасынан жаңа абай танушылардың шығуы осындай үдерістердің нәтижесі болмақ. Елордадағы жастар театрында сахналап келе жатқан Уильям Шекспирдің асауға тұсау қойылымына биыл 10 жыл толды. Шығарманы аударған Мұхтар Әуезов. Спектакльде сөзі өткір, ерменезді Петруччо мен ақылды тентек қыз Катаринаның арасындағы махаббат әзілді қақтығыстар арқылы жеткізіледі. Оқиға көңілді музыка және орындаушылардың пластикалық шеберлігінің арқасында өрбейді. Бұл спектакль бізде менің бала кезімде, жас кезімде біздің Әуезов театрында қойылған болады. Сонда көріп өзім мынау Елубай Өмірзақовтың образына сондай тәнті болған. Білмеймін, сол кісі маған өте ұнаған болады. Қызық, өте күлкілі болған еді. Сол иғлы миымда жұртты бір күні осыны көрейінші, қойып көрейінші деп, өзімнің ойыммен қояйын деп, ерекше бір спектакль жасап тұрыстық. Шекспирдің әрбір шығармасында үлкен ой жатады, астар жатады, және бір эмоционалдық үлкен толғаныстар жатады. Жасанды емес, ылғи да бір шындық секілді болып тұрады шығармаларында. Сондықтан менімше әрбір актер осы Шекспирдің мектебіне міндетті түрде өту керек деп есептеймін өзім. Өнерде дара жолмен танылған, көрермен ықыласына бөленген қойылым Түркия, Қырғызстан, Грузия және Ресейге де гастрольдік сапармен барған. Осы 10 жыл ішінде қойылым халықаралық республикалық театр фестивальдерінде жүлделі орындар алып, ең үздік спектакль, үздік қойылым, үздік әйел бейнесі және қойылымдағы ұтымды бейне номинацияларын иеленген. Мен осы кейіпкермен бірге өстім, осы кейіпкермен бірге шыңдалдым, осы кейіпкерден ең үздік әйел номинациясын алдым. Енді әркімнің өмірінде өзінің бір өтпелі кезеңдері болады ғой, сол кезде мен бір сондай кезеңді басынан өткеріп жатыр едім. Мен бұл кейіпкерге қашан оралам ба деген үлкен сұрақ болды менің өмірімде. Сол кезде сахнаға шыққан уақытта ағайдың бір жақсы сөзі бар, «Играй, как последний раз» деген. Сол сөзін мен сол кезде өзім бірінші рет сезіндім. Сол кезде мен толыққанда айталам, «Я играла, как в последний раз». Петруччо өзінің темпераментмен, мінезімен, шапшаңдық алғырлығымен, ой ұшқырлығымен ерекшеленетін жан. Репертуарға қойылғаннан бастап бізде даму болмайды. Өйткені кәдімгі спортшылар секілді бұл спектакльге дайындаламыз. Өйткені физикалық тұрғыда өте кәдімгідей салмақ бар, сондықтан да бұл спектакльге біз үлкен дайындықпен келеміз. Физикалық тұрғыда да, моральдық тұрғыда да. 10 жыл бойы аншлагпен өтіп келе жатқан асауға тұсау комедиясы көрермен көзайымына айналды.